29 мамыры күні Түркменстан Республикасы Ташауыз қаласында әкесі Орынбаев Юсупбай мен анасы Қазбаева Мағрипаның шаңырағында дүниеге келді. Өзімен бірге туған апалары Ақжарқын мен Гүлбану, ағасы Алихан және інісі Әзімханның ортасында еркелеп өсті. Камила 1993 жылы Ташауыз қаласындағы орта мектепке оқуға барып, 2003 жылы мектеп бітіріп шықты. 2004 жылы жанұясымен бірге ата-баба жұртына Қазақстанға, Алматы қаласына қоныс аударады. Камила өзінің пысықтығымен сауда жасап, ата-анасына, бауырларына көмектесті. 2006 жылы жары Асланбекпен отау құрды. Өмірге алтын асықтай Нұрбол, Ернұр, Арафат атты 3 ұлы келді. Камила Ақжарқын аңқылдаған көңілімен ағайынға жақты. Дос тапты. Ағайын тумаға сыйлы еді. Өмірінің соңына дейін Гелюс жанар жағармай бекетінде оператор болып қызмет атқарды. Сұма жыл 37 жасында арамыздан жұлып әкетті. Жалауым желбіреген түсті құла, сарқылып сағыныштан ішкі қуат. Жалғанда жарық күннің қызуына, ананың алақанын ыстығырақ. Кетсе дағы көңілім құсқа айналып. Өмірден өтіп, жұмаққа жетіп, жайланғандар қаншама. Келмесіне кім қияды анасың, түс көргендей болып пенде қаласың. Анаң ғана мәңгі өмір сүрердей жаулайды екен перзентінің санасын. Мейлі анаң 100-ден асып кетсе де, кәрілігі қуып жүріп жетсе де, перзент үшін қартаймайды анасы, қиындықпен сынақтардан өтсе де. Асыл ана, жүзің нұрлы күн едің, шаңырақтың мерекесі гүл едің. Сабырлы едің, қадамы бар салмақты, мейірімге бөлуші едің жан-жақты. Барлық балам болса екен деп қасыңда, барлықтарын теңеп қойып асылға, бәрін бірдей көре алатын анашым, жасымызды жетсе деп ем ғасырға. Тазалықты сүйген еді жаныңдай, таза жүрек қалай тұрсын сағынбай. Сағынамын өзеуреген кезіңді, жүре алмаймын бұл тағдырға бағынбай. Кеттің ана, жұмағыңа білеміз, дұға тілеп, еске алып жүреміз. Ақ жаулығың иісіңізді сіндірген, соны иіскеп аңсап кейде жүреміз. Даусың сенің естілгенде жібідік, сол даусыңды іздеп жаным түңілдік. Жадыраған жаның жаздай көрінген, жансыз бейне суретіңе үңілдік. Жап жарығай, сендей сұлу болмаған, ұнамай тұр бұл тыныштық орнаған. Өзің барда шуылдаған мен балаң, тып тыныш боп есейгендей таң қалам. Ана жаным, ақ жүрегің кеңедау, қиналсаң да еш білдіргің келмедау. Сіздей мықты бола алмаймыз, жоқ дегенге бала жүрек сенбедау. Жаным анам, жалған өмір мәңгі емес, пәк жүзіңдей елестеді таң келес. Тек жақсылық оймен ғана жүрегім, сізсіз өмір өтер бірақ мәнді емес. Айдынға аққу қаз оралды, сағындым сені. Жайнады дүние жаңарды, сағындым сені.
Сағынып кеттім мен сені. Сағынышымның жоқ екен ешбір өлшемі. Кеудемде менің өшпестей сезім қалдырып, өзіңмен кетті жанымның жарты бөлшегі. Аңсадым сені, жаныңа жақын жете алмай, жер менен көктің арасын бұзып өте алмай. Түсімде сені көргім ақ келіп көзілсем, сағыныштаңа сарғайып лезде атардай. Ойлаймын сені, ойымды онға бөлесің, аманат болып есімде қалған елесің. Ішінен бұлттың күнім боп бір сәт жарқ етші, нұрына жарқын жанымды менің бөлесің. Сағындым сені, сағындым. Жүрсемде күліп төгіліп тұрған жаным мұң, жұбанам тағы жете алмай ойдың түбіне, жалғыздық дейтін жазуы шығар тәңірдің. Аққайың арылды ақ қардан, сағындым сені. Сандуғаш сайрады бақтардан, сағындым сені. Елесің жоқ болған тәтті арман, сағындым сені. Келесің жаным қай жақтардан, сағындым сені. Күн батты таң атты тағы да, ем таппай жаралы жаныма. Жоғыңа сенбестен қарайлаймын жолыңа. Сен едің ертегі аралым, дертімнің таба алмай амалын. Таусылып ішімнен барамын.